Қиғаш өзенінің сағасын тереңдетеміз деп қожалықтардың қамын ұмытты. Атырау облысы жеке қожалық иелері түп тереңдету жұмыстары кезінде шаруалардың жайын ескермеген ақ жағалыларға өкпелі. Айтуларынша жұмыс барысында ескі өткел бұзылып, шаруашылыққа барар жол үзіліп қалған. Ал жобада жаңа өткел салу мүлдем қарастырылмаған. Бұлай жалғасса шаруашылықты таратудан басқа амал қалмайды деп шырылдаған шалғайдағы шаруалардың жанайқайын тілшіміз Базаргүл Нәдірқызы тыңдады. Қиғаш өзенінің суын көбейтіп, гидрологиялық жағдайын жақсартамыз дегенде, алдымен Құрманғазы ауданындағы шаруалар қатты қуанған. Мал шабындыққа, егін суға қарық болады деп алақан соқты. Бірақ тереңдету жұмысы басталғанда, қуаныштары су сепкендей басылған. Батпақтың бойында бірде бір мұз жоқ. Мына жақта Қызыл өзек, Байғара, Аршын деген өзектерді қазады. Онда да жаңа бірде бір не жоқ. Сонда ол жақта 15 шақты хозяйство полностью өзінің хозяйствосынан бөлініп қалады. Техника шығара алмайды, өздері бара алмайды. Неге десеңіз, бірдеме тұрға салып, маңдай нән өзекке ол хозяйстволардың әлі келмейді. Пішенімізді біз тасаймыз, мына жерде малдың сүт тасаймыз, мал сатамыз, сол үшін керек енді. Мына жерде мына судан өте алмаймыз ертең. Малымыз да шалмайды былай қарай. Енді айтудан кем қалып жатқан жоқпыз енді. Бұдан өзге шаруаларды қазылған топырақтың өзен жағасына төсей салатыны қынжылтып отыр. Бұл жайылымдық жерге күлдей зиян дейді ашынған шаруалар. Мана жатқан мана топырақ өлі топырақ. Манаға 5-10 жыл ештеңе шықпайды. Көрдіңіз ба? Сонда каждый крестьянский хозяйство, ана Аршынның бойындағы 15-20 гектар шабындығынан айырылып отыр. Сосын егін егем деп алған жерінен айырылып отыр. Бізге су берген пайдасы не? Одан егер мен жаңағы малыма беретін шөбімнен айырылсам, егетін жерімнен айырылсам. Жағдайдан аудан әкімдігі хабардар. Қиғаш өзенінің түп тереңдету жұмысына жауапты Павлодар өзен порты басшылығымен сөйлесіп, тығырықтан шығу жолын қарастырып жатқан көрінеді. Қазір біз ұсынысып тұрғаны 5 өткелді қарастыруды сұрап отыр. Себебі жобада қарастырмаған, алайда мердігер мекеме өз тарапынан біздің ұсынысымызды қабылдады. Және де егер де тиісті материалдар болатын болса, олар салып беруге өз ұсыныстарын білдірді көмектесуге. Алайда бұл мердігер мекеме басшысының уақытша шығарып салма жауабы ғана сияқты. Жобада қарастырылмағандықтан ештеңе жасай алмаймыз деп алақан жайды. На данный момент мы провели работы. 5 каналда да жоба бойынша көпір қарастырылмаған. Егер топырақты әкету болса, жобаны қымбаттатуға тура келеді. Біз жұмыс жасап жатқан жобаның барлығында да каналдың түбінде болады. Біз жобада қарастырмаған жұмысты жасауға міндетті емеспіз. Ал тапсырыс беруші облыстық құрылыс басқармасы өкілі болса, жоба басталмас бұрын ескертпеген тұрғындар мен аудан басшылығы кінәлі деп жауапкершілікті шалғайдағы шаруалардың өздеріне аудара салды. Кезінде жобасы металық құжаттама жасақтау барысында алдын ала сараптамадан өткізудің алдын ала жұмыстары кезінде қоғамдық тыңдау өткізілді. Ол кезде жергілікті тұрғындардан да жергілікті әкімдіктен ондай нақты ұсыныс болмағасын жерде ол жұмыс енді жобада қарастырылмай қалған. Айта кетейік, 14,5 миллиард теңгеге Қиғаш өзені мен оның сағасынан 99 шақырым аумаққа түп тереңдету жұмыстары жүргізіліп жатыр. Келер жылы көктемде аяқталады. Мердігер мекеме басшылығы жағадағы жұлынған ағаштардың әрқайсысы үшін 10 ағаштан егемізде уәде берген, бірақ қанша ағаштың қазылғанын есептеп жатқан жан жоқ. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау облысынан.